Асыранды кірпі. Батыстың телехабарларына қарап отырсаң, не жоқ бәрі бар. Соның ішінде жабайы аңқұстар, жан-жануарлар туралы арнайы бағдарлама, арналар да бар. Біз үйренер бір қасиеті, үйсіз-күйсіз қалған ит, мысық сияқты мақұлықтарды қорғайтын қоғамдық ұйымдар жұмыс істейді. Ал енді біздің жақта тәртіп сақшылары көшеде бұралқы ит көрсе атып тастайтынын көргенбіз. Ертеректе Мәскеуде оқып жүргенде Виктор деген курстас жолдастың үйінде асыранды кірпіні көріп таң қалғаным бар. Сөйтсе кірпі қандала, тарақанға қырғидай тиеді екен. Қабырғасы қарағайдан соғылған ескі үйлерде қандала, тарақан көп болады. Кірпісі бар үйге ондай қансорғыштар жоламайды екен. Тікенектері тікірейген кірпінің сол Виктордың үйінде тәрелкеден сүт ішіп жатқанын көріп едім. Кірпіні киелі деуші еді, рас шығар. Қандала, тарақандар тасыраңдап кетсе, ол да зиян. Бір кем дүние.